Үйлөнді ма деді. Жоқ, әлі үйленген жоқ дедім. Енді бір жақсы иманды, ибалы бір келін жолғысын әкім. Тек жетімнен қыз алма деді. Ананы естіген кезде мен кәдімгідей бір түрлі болып қалдым. Ақсақал, енді қазақта тағдыр деген толғақты түйін бар. Астарын ұғылып қарасаңыз тереңіне тартып алып кетеді. Бүкіл ғұмырың тізгіні сол жалғыз ауыз сөзде тұр ғой деген кезде күлді. Жетім деп балам, әке шешесі жоқ адамды айтпайды деді. Жетім деп тәрбиесіз өскен жетесізді айтады балам деді. Жетім деп кімді айтады деді. Құлдықта жүрген ер жетім балам. Ел қонбаса жер жетім. Хакім адал болмаса бұқара байтақ ел жетім. Бағыт айған би жетім, қатынсыз қалған үй жетім.